Кореяда бүгін жергілікті уақыт бойынша 9:00 шамасында Jeju Air әуе компаниясының Boeing 737-800 ұшағы апатқа ұшырады. Ұшақ Бангкоктан Муан халықаралық әуежайына қону кезінде ұшу-қону жолағынан шығып кетіп, бетон қоршауға соғылып өртенген. Бортта 175 жолаушы мен 6 экипаж мүшесі болған. Олардың 173-і оңтүстік Корея, ал 2-і Таиланд азаматтары. Соңғы мәліметтер бойынша 120 адам қаза тауып, 2 адам құтқарылған. Алдын ала болжам бойынша, апатқа ұшудың алдында құстар мен соқтығысу салдарынан шасси жүйесінің істен шығуы себеп болуы мүмкін. Бұл ұшақтың қону кезінде алдыңғы шасси ашылмай, ұшақ қону жолағында қармен қонуға мәжбүр болғанын нәтижесінде ұшақтың жылдамдығын төмендете алмай, ұшу-қону жолағынан шығып, қоршауға соғылып, өртенген көрсетеді. Jeju Air әуе компаниясы оқиғаға байланысты кешірім сұрап, барлық қажетті шараларды қабылдап жатқанын мәлімдеді. Оңтүстік Кореяның президенті Чой Сан-му құтқару жұмыстарын жеделдетуді және апаттың себебін анықтау үшін тергеу жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Бұл оқиға Оңтүстік Кореядағы ең ірі әуе апаттарының бірі болып табылады және елдің авиациялық қауіпсіздік саласындағы ережелерін қайта қарау қажеттілігін көрсетеді.